14 тамыз сәрсенбіге арналған ауа райы болжамы мынадай. Ертең Петропавлда күн күркіреп жаңбыр жаууы мүмкін, күндіз 23, түнде 17 градус жылы. Көкшетауда да жаңбыр жаууы ықтимал, термометр бағаны күндіз 25, түнде 16 градус жылыны көрсетеді. Қостанайда күн ала бұлтты, ауа температурасы күндіз 26, түнде 15 градус нөлден жоғары. Павлодарда күн ашық, күндіз 29, түнде 17 градус жылы. Қарағанды көшпелі бұлт шығады, сынап бағанасы күндіз 26, түнде 16 градус нөлден жоғары. Жезқазғанда күн жауын шашынды, күндіз 22, түнде 16 градус жылы. Қытайдың 8 провинциясында Ликима супертайфунының соққысынан 10 миллионнан астам зардап шекті. Табиғи апат кезінде 8100 үй қирап, 800 мың гектарға жуық егістік алқабын су шайып кеткен. Қазір көшелер көлге айналып, көлік қатынасы қиындады. Суға кеткен аудандарда құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Бұл операцияға 30 мыңдай өрт сөндіруші, жауынгер, полицей және мемлекеттік қызметкерлер тартылған. Өз елімізге оралайық, ертең Өскеменде жауын жауады, термометр бағаны күндіз плюс 25, түнде плюс 20 градусты көрсетеді. Семейде керісінше күн ашық, күндіз 30 градус ыстық, түнде 20 градус жылы. Оралда да күн ашық, ауа температурасы күндіз 23, түнде 13 градус нөлден жоғары. Атырауда күндіз 25, түнде 15 градус жылы. Ақтөбеде синоптиктердің болжамы бойынша жаңбыр жауады, термометр бағаны күндіз 22, түнде 12 градус жылыны көрсетеді. Ақтауда күн ашық, күндіз 24, түнде 19 градус жылы. Үндістанда муссондық жауын кезінде тұрғындар ғана емес, қолтырауында биікке шыққан. Бельгаум қаласында суға батқан үйдің шатырына жайғасқан бауырмен жорғалаушы жергілікті халықтың зәресін ұшырды. Енді олар көшеде жүруге қорқады. Қазірге дейін Карнатака, Керала, Махараштра штаттарында 150-ге жуық адам суға кетіп, 100 мыңдаған тұрғын баспаналарын тастап уақытша лагерлерге көшсе, Калхапураның батысы мен Бельгаумның оңтүстігіндегілер бірнеше аптадан кейін өз үйлеріне оралды. Енді олар жөндеу жұмыстарына кіріспек. Өз елімізге оралайық, ертең Таразда жаңбыр жаууы мүмкін, сынап бағанасы күндіз плюс 26, түнде плюс 21 градусты көрсетеді. Түркістанда көшпелі бұлт шығады, күндіз 28, түнде 20 градус жылы. Қызылордада да көшпелі бұлт шығады, ауа температурасы күндіз 25, түнде 17 градус нөлден жоғары. Талдықорғанда жаңбыр жаууы ықтимал, күндіз 31 градус ыстық, түнде 22 градус жылы. Шымкентте де күн жауын шашынды, күндіз плюс 29, түнде плюс 18. Алматыда күндіз 28, түнде 21 градус жылы. Нұр-Сұлтанда термометр бағаны күндіз 25, түнде 15 градус нөлден жоғары. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.